Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шымкентте Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын қолдаушылар мәжіліс өткізді. Нақтырақ айтсақ, Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Тоқаевты қолдау жөніндегі Шымкент қалалық қоғамдық штабы сайлау алды жүргізілетін іс шараларын пысықтап, алдағы атқарылатын жұмыстармен таныстырды. Бүгін Шымкентте Қазақстан Республикасы президенттігіне кандидат Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты қолдау жөніндегі қоғамдық штаб ашылды. Олардың құрамында зиялы қауым өкілдері, ардагерлер мен белсенді жастардан 96 адам біріктірілді. Ал штаб жетекшісі Шымкент қалалық мәслихатының хатшысы Бахадыр Нарымбетов болып отыр. Сонымен бүгін алғашқы алқалы отырыста қоғамдық штабтың нақты мақсаты мен міндеттері, сондай-ақ алда атқарылатын жұмыстар легі айтылды. Белгілі болғандай, саяси науқанда аталмыш штаб 610 шараны іске асыруды жоспарлап отыр. Олардың негізгі бағдарламасы халықпен кездесуге бағытталған. Осылай деген Қазақстан Республикасы президентігіне кандидат Қасым Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі Шымкент қалалық қоғамдық штабының жетекшісі Бахадыр Нарымбетов штаб мүшелерін жоспарланған жұмыстармен таныстырып, оларға саяси науқандағы атқаратын жұмыстарына сәттілік тіледі. Енді штабты коалициялық деп жатқанымыз осы бүгін біздің президиумда отырған азаматтардан да байқасаңыздар болады. Біздің штабқа Аманат партиясынан басқа Ақ жол партиясы, Халықтық партияның өкілдері қазіргі кезеңде Қазақстан халқына ең керегі бірлік, ең керегі ынтымақ. Қазір барлығының көптеген саяси күштердің, саяси ұйымдардың, қоғамдық ұйымдардың тілек ниеттері бір арнаға ұйысқан екен, осылар бірігіп, біз осы кезеңде бөліспей бір мақсатқа бірге жетейік деген ниетті білдіріп отырған мен қуантады. Мен ойлаймын, бұл кез келген қазақстандықтың елін сүйетін, елім деп айқайлайтын азаматтың барлығы осы жүрегімен, жанымен, тәнімен елге берілген азаматтың барлығы қуану керек деп ойлаймын. Себебі президент ол ертең күні жалпы біздің мемлекеттің бағыт-бағдарын айқындайтын азамат. Ол азамат қандай болса, ертең күні біздің саясат, біздің халықтың жағдайы, біздің елдің жағдайы сондай болады. Бұл жерде ешқандай сырт қалуға болмайды. Мен сіз-ақ шешіледі, мен әрекет жасамасам да болмайды деген болмайды. Сондықтан мына біздің кандидат Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты қолдаймын деген азаматтар осы жерге жиналып отырсыздар. Сіздер осы штабта жұмыс істеймін деген ниет білдіргендер бұдан да көп болды. Бірақ соның ішінде қазіргі кезде осы кісілердің көмегі бізге өте қажет болады. Осы халықтың арасында түсіндіру жұмысын жақсы жүргізеді. Осылардың абыройы бар, осылардың ойы бар, осылардың сөзі бар, жеткізетін жері бар деп сіздерді таңдап отырмыз. Барлықтарыңызды осындай бір әрі құрметті, әрі жауапты штабқа кіргендеріңіздің шын жүректен құттықтаймыз. Бұл тек қана штабқа кірдім, мен әйтеуір штабтың мүшесімін деп айтуға ғана емес, ертең күні әркім бір қадам болса да осы жеңісті жақындататын әрекеттеріңізге біз. Айта кетейік, бұл штаб мүшелерінің құрамында белгілі кәсіпкерлер және байрақты бәсекеде көк туды желбіретіп жүрген спортшылар да бар. Және Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің ректоры Дария Қожамжарова, одан бөлек зиялы қауым өкілдері және ауыл партиясының да мүшелері енгізілді. Енді жерде алқалы отырыста бас қосқан азаматтар саяси науқанда Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлау алды бағдарламасын халыққа жеткізіп, үгіт насихат жұмыстарына кіріссеміз деп отыр. Жалпы біздің штаб 96 азаматтан құралды. Оның ішінде зиялы қауым, ақсақал ардагерлерімізден бастап, қазіргі ертеңгі біздің болашақ, біздің үмітіміз жастармен, жастардың белсенді азаматтарымен қоса барлық азаматтар кірді. Оның ішінде мәдениет қайраткерлері, білім, ғылым, спортта туымызды биікке көтеріп жүрген, қазіргі кезде өздері сол салада Қазақстанды үгіттеп насихаттап жүрген, ал кейбіреулердің шәкірттері қазір халықаралық жиындарда, жарыстарда, білім, ғылым олимпиадаларында
өздерін көрсеткіш көрсеттірген азаматтарын барлығы кірді. Бізде штабтың негізгі мақсаты бір мақсат, жаңа коалицияның құрылған себебі де ол табиғи заңдылық деп ойлаймыз. Шымкент қаласы бойынша сайлаушылар саны 637401 адамды құрап отыр. Ал сайлау комиссиясының саны 317 болса, оның ішінде бір қалалық, 4 аудандық аумақтық және 312 учаскелік сайлау комиссиялары болып табылады. Біз барлық іс-шараларды біздегі 4 ауданда аудандық атқарушы хатшылармен бөліп жасайтын боламыз. Іс-шараларда адамдарды өтетін орындар мен келісім шарттар жасалған бүгінгі таңда. Тек қана сол дайын уақытқа, дайын жерге уақытылы барып, бірлесіп, ұйымдастырсақ, өзіміздің бірлігімізді, татулығымызды көрсетіп, осы шараны абыроймен атқарады деген үміттемін. Барлық нау келгендеріңізге, атсалысқандарыңызға, нау әріптестеріңіз, басқа партия мүшелері де қатысып отыр. Бір берекемен өткізіп алады деген сенімдемін. Шапағат Олиханқызы, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.